Assalamu alaikum, armısızlar, TDK 42 arnasının eferinde jañalıktar kızmeti. Studiyada Erkeblan Nurpeysov, aldımen aŋdatpa. Риддер жылу электр станциясының қарызы 5,3 миллиард теңгені құрайды. Басшылық бұл қарызды қалай өтемек? Ақтау қаласындағы берекелі жаңғырақ тұрғын үй кешенінің тұрғындары үй пайдалануға берілген күннен бері көгілдір отынсыз отырғандарын айтты. Ашынған халықтың жанайқайына кім құлақ түреді? Орал орманшыларына табиғи өрттің алдын алу мен жұмыс сапасын арттыру үшін 100-ден аса техника берілді. Риддер жылу электр станциясының қарызы 5,3 миллиард теңгені құрайды. Енді осы кәсіпорынның жаңа иесі Әміржан Набиев станцияның барлық қарызын өз есебінен жабуға уәде берді. Бұл жайында энергетика министрлігінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Айта кетейік, энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев Шығыс Қазақстан облысына іссапарында жергілікті халықпен кездесуі барысында өңірдегі жылу беру проблемалары шешілетінін айтты. Еске сала кетейік, көктемде Риддер жылу электр станциясында бірнеше рет апаттық жағдай болды. Қалада төтенше жағдай енгізілді. Қазіргі кезде тозық жеткен станцияда 6 қазандықты күрделі жөндеуден өткізу жұмысы тұр. Энергетика министрлігінің мәліметінше бүгінде кәсіпорынның жалпы қарызы 5,3 миллиард теңгені құрайды. Риддер жылу электр орталығының жөндеу жұмыстарына 8 мердігерлік компания тартылды. Жөндеу шараларының жалпы сомасы 8,3 миллиард теңгені құрайды. Риддер жылу электр орталығында барлық жұмыс кесте бойынша жылу маусым басталғанша аяқталады, деді энергетика министрі Шығыс қазақстандықтармен кездесуінде. Осы жиында кәсіпорынның жаңа қожайыны Әміржан Набиев барлық қарызын жабамын деп уәде берді. Біз қазір ақшаны қайтару бойынша жеке сөйлесеміз. Әрбір кредитормен жұмыс жүргіземіз. Ендігі жұмыс жүріп те жатыр. Ең ірі соманы біз жаптық. Қазір 1,5 миллиардтай қалды. Осы жұмысты да аяқтаймыз. Біз оны міндетті түрде жабамыз. Уайымдамаңыздар. Айта кету керек, мәслихат депутаты Набиев 1 шілдеден бастап Риддер жылу электр станциясының жаңа иесі болып саналады. Кәсіпорынның қарызын жабуды өз мойнына алған кәсіпкер бұл жерде қандай пайда көріп отыр деген сұрақ туады. Себебі энергетика министрі Риддер жылу электр станциясын мемлекет меншігіне өткізу жоспары бар деп отыр. Біз бұл станция коммуналдық меншікке өтуі керек деген мәселе қойып отырмыз. Себебі бюджеттің ақшасы жұмсалған. Бұл біздің негізгі сценарий. Еске сала кетейік, Шығыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеулер департаменті Риддер жылу электр орталығы акционерлік қоғамының бұрынғы лауазымды тұлғаларына қатысты қылмыстық іс қозғады. Олар 2,5 миллиард теңге жымқырғаны үшін айыпталып отыр. Ал тергеу шараларын қаржылық мониторинг агенттігі жүргізуде. Агенттік аталған лауазымды тұлғаға қатысты қылмыстық істің қозғалғанын растады. Кәсіпорынның жылу желілерін күтіп ұстауға және жөндеуге арналған қаржыны жымқыру фактісі бойынша қылмыстық іс тергеліп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Криминогендік ортада Дики Арман деген лақабатымен танымал Арман Жұмагелдиевтің сыбайластары ұсталды. Ішкі істер министрлігінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаменті бас прокуратураның үйлестіруімен ұйымдасқан қылмыстық топты әшкерелеуге және жоюға бағытталған іс-шаралар кешенін жүргізді. Қылмыс әлемінде Дики Арман деген лақапатымен белгілі Арман Жұмагелдиев қаншама жыл шетелде бас сауғалап жүріп, қаралы қаңтарда қауылға түскенді. Еске сала кетейік, қаңтар трагедиясында Алматыда полицияның арнайы жасағы жүргізген операцияда Дики Арман бастаған қылмыстық топтың 6 өкілі ұсталды. Ішкі істер министрлігінің дерегінше ұстау барысында күдіктілерде маркалы және калибрлі әртүрлі 4 жартылай автоматты тапанша және олардың оқ дәрілері суық қарумен брондалған автомобиль алынды. Осылайша қаңтар оқиғасына белсенді қатысқан Арман Жұмагелдиев қамауда отыр. Ал оның сыбайластары жетекшілерін және басқа да қылмыстық топ мүшелерін қорғап алу үшін адвокаттарды қаржыландырып келген. Полиция ұйымдасқан қылмыстық топты әшкерледік деп хабарлады. Ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі мен негізгі қатысушылары қамауға алынғанына қарамастан, оның басқа мүшелері адвокаттардың қызметтерін қаржыландыра отырып, құқыққа қарсы қызметпен айналысуын жалғастыруда. Тергеу процесінің қатысушыларына бұқаралық ақпарат құралдары және интернет желісі арқылы қысым көрсетуде. Әзірленген жоспарға сәйкес, аталған топтың қылмыстық әрекетінің жолын кесу 3 кезеңде жүргізілді. Дики Арманның қылмыстық тобын әшкерлеуде ең алдымен халықаралық іздеуде жүрген қылмыстық ортада Нойс деген лақапатымен белгілі Жұмагелдиевтің оң қолы басқаратын ұйымдасқан қылмыстық топтың негізгі криминалдық буынын жою көзделгенді. Полицияның хабарлауынша ұсталғандардың арасында айтыскер ақын Айнұр Тұрсынбаеваның күйеуі Нойс лақапатымен белгілі Нұржан Иманалиев те бар. Криминалдық ортада Карайс лақапатымен белгілі Дики Арманның тағы бір көмекшісі бақылайтын ұйымдасқан қылмыстық топты
қаржыландыру арнасы жойылды. 25-26 сәуір аралығында Алматы, Шымкент қалаларында және Түркістан облысында 130-дан астам тінту жүргізіліп, заңсыз ойын бизнесіне және аталған ұйымдасқан қылмыстық топты қаржыландыруға қатысы бар 53 фигурант ұсталды. Осылайша ұйымдасқан қылмыстық топ құрғаны және оны басқарғаны үшін екі қылмыстық істер келді. Ағымдағы жылдың мамыр айында қылмыстық топтың қызметін қаржыландыру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Ал 12 шілдеде ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес операциясында Астана, Алматы, Шымкент, Ақтөбе, Қостанай және Түркістан қалаларында қаңтар оқиғасы кезінде Алматы қаласында жаппай тәртіпсіздікке белсенді қатысқан 18 фигурант ұсталды деп хабарлайды Ішкі істер министрлігі. Тінту барысында бірнеше шолақ қару, тапаншалар, пышақтар, кастет, діни әдебиет сондай тәртіпсіздікке қатысқан күдіктілердің киімдері тәркіленді. Полиция бұл жұмысты одан әрі жалғастырады. Асилім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Газы жоқ, жолы жоқ, енді қайтып күн көреміз. Ақтау қаласындағы берекелі шаңырақ тұрғын үй кешенінің тұрғындары берекетіміз қашты дейді. Редакциямызға хабарласқандар үй пайдалануға берілген күннен бері көгілдір отынсыз отырғандарын айтты. Бұдан бөлек электр жарығы да жиі өшеді екен. Жолдың жыры мүлдем бөлек мәселе деп отыр халық. Құрғақ уәдеге тойған жұрт енді облыс әкімдігінен көмек сұрамақ. Дәл менің артымда тұрған берекелі шаңырақ осыдан 3 жыл бұрын пайдалануға берілген. Қаланың қақ ортасындағы үйге қатынайтын жолдың сыйқы мынау. Мұнда 228 пәтер, яғни 600-ден астам тұрғын бар. Олар үйлеріне бару үшін осы жолмен қатынайды. Жолдан бөлек газдың жоқтығы тұрғындардың тіршілігін қиындатып жіберген. Себебі үйдің барлық коммуналдық жүйесі тоққа тәуелді. Ал ол өшсе, бұл жердегі тіршілік тоқтағандай болады. Себебі су айдау құрылғысы сөніп, жедел сатылар тоқтап қалады. Осылай қарапайым қызмет түрінен мақрұм қалады. Ал электр жүйесі жиі істен шығып, тоқ көзі өшеді дейді тұрғындар. Әлі күнге дейін біздің мына үйдің проектісі мысалы құжаттары әлі дұрыс емес, біз әлі бізге қолымызға берген жоқ. Алдап сатқан сондай, бұл үйдің застройщигінде бізде екі лифті болады деді. Ал бір лифті мен келеатыр, бір лифтіні солаймен жауып тастаған вообще, тіпті вообще қондырылмағанда генератор болады деді. Генератор вообще жоқ, насостары дұрыс жасамайды. Екі күннің бірінде лифті тоқтап қалады. Тоқ болмаса, егер тоқ сөнсе, біздің мына микрорайонымызда 16-та да түгел сөнеді ғой. Кадымы мола болып айдалада қаламыз, сөзің шын айтқанда да не лифті жасамайды, не суың жоқ жоғарға көтерілмейді, не тоғың жоқ тамақсыз қаласың. Газы жоқ, жолы жоқ, үйдің құрылысының сырт көрінісі, ішкі көрінісі бар. Одан басқа енді өрт қауіпсіздігіне байланысты бар, басқасы бар, экологиялық талаптары бар дегендей. Осы мәселені өткенде әкім халықпен кездескенде әкімге осы жеткізілді. Сол жерде әкім жауапты тұлғаларға бәріне тапсырма беріп, бір аптаның ішінде осы мәселені шешіп, жауабын беріңдер деді. Одан да бері міне мысалы 3 ай өтіп кетті. Я жауапты тұлғалардан жауап жоқ, я Казаличаның арышағынға түскенге жауап жоқ, ешқандай өзгеріс жоқ. Тұрғындар облыс әкімдігі ғимараты маңына жиналды. Олардың талабы бір – газ, жол, тоқ мәселесін реттеп берулерін сұрайды. Жергілікті атқарушы орган өкілдері мен мердігер мекеме бұл жағдайлармен жақсы таныс. Алайда нәтиже шамалы болып тұр. Пәтер иелерінің арыз шағымын тыңдауға келген сәулет және қала құрылыс бөлімінің басшысы тұрғын үйге қайта тексеру жұмыстарын жүргізбек. Егер қандай да бір заң бұзушылық анықталған жағдайда олқылықтарды жою мердігер мекеменің міндетіне беріледі. Ал газ мәселесін мердігер мекеме алдағы 2-3 ай көлемінде шешілетінін айтқан. Газ мәселесі бойынша құрылыс салушы мекеме Казилитстрой бұрын газ тарту үшін 27-ші шағын ауданнан өздеріне техникалық шарт алған, ол қашық болуына байланысты және жолдағы кедергілерге байланысты әкімшілік тарапынан қолдау көрсетіліп, сол үйінің жанындағы Евразия тұрғын үй кешенінің қасындағы кірпішіден газ берілетін болып техникалық шарт алып беріп қолдау көрсетілген. Тұрғындарға ескерту айтылды. Егер бізге өтініштерін түсірсе, біз сол Казилитстройдың салған берекелі шаңырақ тұрғын үй кешеніне тексеру жасаймыз. Егер құрылыс бұл құрылыс 19-20 жылдары қабылданған, соған байланысты қазір енігі егер құрылыс жобасына ауытқу анықталса, біз оған әкімшілік шарасын береміз, сосын нұсқама беріп
қалпына келтіру, орындау жұмыстарына тапсырамыз. Жол мәселесіне жауапты мамандар жұмыс жобасы жасақталып, алдағы уақытта тақтайдай таш жол төселетінін жеткізді. Бірақ нақты қашан екені белгісіз, дөп басып айту қиын. Ал 40-ына шыдаған тұрғындар 41-іне шыдап беруінен басқа амал жоқ сыңайлы. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан. Оралда екі көлік соқтығысып, 10 адам зардап шеккен. Оқиға 12 шілде сағат 17:15 шамасында тіркелді. Орал Саратов тас жолы мен Брусиловский көшесінің қиылысы тұсында 1991 жылғы азамат тізгіндеген Лада Гранта маркалы автокөлік Лада Ларгус көлігімен соқтығысқан. Апат салдарынан Лада Ларгус көлігінің жүргізушісі мен 1993-1989 жылы туған жолаушылар облыстық ауруханаға, ал автокөлік салонында болған кәмелетке толмаған балалар облыстық балалар ауруханасына жеткізілген. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Батыс Қазақстан облысында автокөлік жүргізушісі жол жиегінде тұрған адамды қағып, оқиға орнынан қашып кетті. Оқиға 13 шілде күні сағат таңғы 8:30 шамасында Пойма ауылының маңында болған. Тәртіп сақшылары жүгенсіз жүргізушінің келесі күні ұсталғанын хабарлады. Оған қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жол апат салдарынан 1972 жылғы әйел азаматшы дене жарақаттарын алып ауруханаға жеткізілді. Сонымен қатар жүргізуші оқиға орнын бойын тасалаған. Жалғастырамыз. Оралда Исатай Махамбет көшесі 79 мекен жайында орналасқан үйдің маңынан ер адамның мүрдесі табылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі марқұм 4 маусымнан бері хабарсыз кеткен 1955 жылғы азамат екенін хабарлады. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Зорлық-зомбылық белгілері жоқ. Қазіргі уақытта іс сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіміне тіркелді. Орал орманшыларына табиғи өрттің алдын алу мен жұмыс сапасын арттыру үшін 100-ден аса техника берілді. Ол үшін қазынадан 1 миллиард 187 миллион теңге қаражат бөлінген. Облыс әкімінің тапсырмасына орай қосымша қаражат қарастырылып, тағы бірнеше кәдеге жарайтын көліктер алынған. Су жаңа тракторлар мен жер жыртуға тұқым себеге арналған құрылғылар орман өртінің алдын алып ағаш егуге пайдаланылады. Оның ішінде 25 трактор мен 13 автокөлік және 78 әртүрлі техника бар. Сөйтіп аймақтағы мекемелердің материалдық техникалық базасы жаңарады. Жергілікті билік бұл бағыттағы жұмысты жүйелі түрде жалғастырмақ. Аймақта орман шаруашылығына қарасты 8 мекеме бар. Олар өрттің алдын алу, орманды алқапты кеңейту жұмыстарымен айналысады. Облыс әкімінің шешімімен 75 миллионға қаражат бөлініп, қосымша біздің мемлекет орман қорының қызметкерлеріне 420 рация, сосын ауыспалы су сепкіш, 135 дана 4 дрон, 80 респиратор және 6 өрт сөндіру кешенін, тіркемелі кешенін, водолей кешенін алынған болатын. Мекемелерге берілген су жаңа техникалар ауданға да аттанады. Олардың қатарында тұқым себуге арналған тіркемелер мен өртке қарсы жер жыртуға арналған соқалар бар. Өңір аумағының 0.6% ғана орман қоры құрайды. Ал ондағы дала өртінің тұтанбауын 470 қызметкер тәулік бойы бақылайды. Бұл рациялар орман өрт сөндіру жауынгерлеріне және орманшыларға арналған. Олар тасымалды, яғни сигналы есептеледі. Бұларды радиус көлемі жұмыс жасайтын 10-15 километр. Бұдан бөлек бізде 8 мұнара бар. Мұнараларға сағат сайын кезекшілер шығып, жалпы өзінің территориясына бақылау жұмыстарын жүргізеді. Жергілікті билік орманшылардың жалақысын көтеру бойынша жұмыстар атқаруда. Соңғы 3 жылда орман шаруашылығы мекемелердің материалдық техникалық базасын жаңғыртуға күш салынатын болады, дейді сала мамандары. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Облыс бойынша 14-15 шілде аралығында республикалық қауіпсіз жол акциясы басталды. Жол көлік оқиғаларын төмендету, жол қауіпсіздігі ережелерін өрескел бұзғандарды анықтау және оның алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шарада тұрғындар толғандырған сауалдарына жауап алды. Өңірде жыл басынан бері 1000-нан астам жол қозғалысы ережелерін бұзу дерегі тіркелді. Көбіне жүргізушілердің жылдамдықты арттырып, қауіпсіздік белдігін тақпағандықтан олқылықтар орын алған. Жаяу жүргіншілер де қарапайым ережелерді сақтамайды. Сонымен қатар азаматтардың полицияға құзыретіне жататын сұрақтарына жауап беру болып табылады. Яғни бүгін
негізгі осы Орал қаласы аумағында 3 жерде өтіп жатыр. Облыстық полиция департаментінің мамандары аталмыш игі шара жол көлік оқиғасы санының артуына біршама ықпал етеді деген үмітте. Осыған байланысты өңір полицейлері тұрғындардан жол ережелерін бұзбауды және жолдардың қауіптілігі жоғары аймақ екенін естен шығармау қажеттігін ескертеді. Бұл күні тұрғындар тәртіп сақшыларынан кеңес алып қана қоймай, толғандырған сауалдарына да жауап алды. Мына жаңылқанға қарамарсы жолдың бетінде разметка болмады, сол сұрақты есептеп айттым. И знак дұрыс көрінбейді. Соны айттым, олар барлығын жөндейтін, барлығын сатын, және бенің айтқаным дұрыс екенін айтты. Разметка жөнінде болды, өзім сұрағыма жауап алдым, разметканың шешімін айтты. Бүгінгі өткізілген қауіпсіз жол бұл өмір акциясы мұндай келеңсіздіктерді болдырмауға өз септігін тигізетініне тәртіп сақшылары сенімді. Акция ертеңде қаланың 5 ауданында өтетін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 16 орам шөп тиелген жүк көлігінің тіркемесі өртеніп кетті. Тіркемелер Теректі ауданындағы Подстёпное елек жолында отқа оранған. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамының 6 адамы мен 2 техникасы жұмылдырылды. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі мен шығын көлемі анықталуда. Еске салайық, облыста құрғақ шөптің өртену жағдайы тіркелді. Қызыл жалын 10 гектар жерді қамтыды. 16 орам шөп тиелген екі тіркеме жанып жатқаны анықталды. Өрт 01:03-те оқшауланып, 01:25-те толығымен жойылды. Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру қызметі 7 жеке құрам және 2 бірлік техникасы жұмылдырылды. Құрбандар мен зардап шеккендер тіркелген жоқ. Ақтөбеде ауыл әйелдердің форумы өтті. Жиында батыс өңірінің түкпір-түкпірінен келген кәсіпкерлердің басы қосылды. Бұл іс-шара ауылдың тұрақты дамуы үшін сындарлы ұсыныстар жасайтын белсенді ауыл әйелдеріне арнап ұйымдастырылған. Форумға жергілікті тілшілеріміз де қатысып қайтты. 6 жылдан бері өткізіліп келе жатқан мұндай кездесулер өткізу бүгінде дәстүрге айналды. Бұл әлеуметтік-экономикалық дамуға алаңдатушылық танытатын әйелдері хоры болып табылады. Өз ауылының белсендісі болып жүрген қатысушылар үшін фермерлік және кооперацияға арналған тренингтер өткізілді. Біз ауыл әйелдеріне көмек көрсеткіміз келеді. Өйткені ауыл әйелдері қала әйелдеріне қарағанда қоғаммен белсенді қарым-қатынас жасай алмайды. Және де ауылдың басым көпшілігі әйел адамдардан тұрады. Сондықтан олардың жұмыстарын жеңілдетіп, өздеріне де балаларына да көңіл бөлуге уақыт тапса дейміз. Жан-жақты дамып, түрлі техникалармен жабдықталған технологияларды меңгерулерін бақылауға аламыз. Форумның басты міндеті ауылды тұрақты дамыту бойынша сындарлы ұсыныстарды талқылау. Осы жылы кездесулер талаптарды сақтай отыра онлайн форматта өткізілді. Дәл осы форум Ақтөбеден кейін еліміздің шығыс, солтүстік және орталық аймақтарында өтетін болады. Қорытынды шара бас қаламыз Астанада болады. Ол ауыл әйелдерінің 6-шы республикалық форумы болмақ. Майра Айсинаның айтуынша 60 мыңнан астам әйел оқуларын аяқтап, бизнес жоспары жазуды үйренген. Бұл ретте ауылдағы 117 кәсіпкер бастапқы капитал ретінде 2000 доллардан 4000 долларға дейін грант алды. Шкенов, Қалымқазы Бейсенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Шағыппар, ТТК Ақыркек телеарнасы Ақтөбеден. Биыл шекара қызметі дивизиондарының құрылғанына 30 жыл. Айтулы күнге орай Ақтау қаласының теңіз жағалауында салтанатты шара өтті. Шекара шебін тәулік бойы қыралықпен күзететін еліміздің мақтаныштары қалың көрермен алдында қоян-қолтық күрестің қыр-сырын көрсетіп, жауынгерлік техника мен қару-жарақ қойылған көрмесін ұсынды. Сюжет көрейік. Салтанатты шеруге зілі оңға, арағаштық он адым, адым, бас! Көпшілікке шекарашылардың күнделікті қолданатын жауынгерлік техникалары мен қару-жарақтарын жақыннан байқап, олардың қырағылығын көруге мүмкіндік болды. Тамашалаушылар тамсанып, таңғалып жатты. Шекара қызметінің құрлық және теңіз бөлімшелерінің сарбаздары мен матростары сап түзеді. Парадтық форма киген жастардың дені өзге өңірлерден әскер қатарына шақырылған. Одан соң көпшілік арнайы мақсаттағы жасақтың қоян-қолтық ұрыс тәсілдерін тамашалады. Кинологиялық қызмет шекара бұзғандарды итпен құрықтау операциясында көрсетті. Қызмет иттер қолданады. Алдарыңызда Ремоса лақап атты иттің, шабуылдаушы иттің шекара, мемлекеттік шекара бұзушыны байқап, нұсқаушының көмегімен ұстау әрекеттері назарларыңызға ұсынамыз. Шегелеп берген шекараны күзету үшін әскери борышын өтеуге Қызылорда қаласынан келген Жасұлан Тойшыбекте бүгінгі салтанатты кешке қатысты. Ол жауынгерлік катермен Каспий айдынына шығып, жеріміздің шетін жаудан қорғауды мақсат еткен. Отан алдындағы борышымды өтеп болған соң шекара қызметінде жұмыс жасауға қаламын дейді.
Мен осы әскери мерзімді қызметім 30 жылдық мерейтойға тұспа-тұс келіп тұр. Мен соған өте қуаныштымын. Алдағы уақытта әскери борышымды ойдағы да атқарып, жас буынға үлгі боламын деген ойдамын. Салтанатты шара кезінде шекара кемелерінің және тікұшақтардың шеруі өтті. Тәуелсіздік жылдары шекара флоты екі катермен құрылса, бүгінгі жағалау күзеті дивизионында 40-тан аса жауынгерлік су техникасы бар. Озық үлгідегі навигациялық құрал, қару-жарақпен жабдықталған әскери кемелер күндіз және түнгі мезгілде де жедел әрекет етуге қауқарлы. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі, Маңғыстау облыстық департаментінің жеке құрамы, жалпы ұзындығы 2000 шақырымнан астам шекараны күзетеді. Соның 805 шақырымы Каспий теңізі арқылы өтеді. Биыл 6 айда шекара бұзған 53 адам ұсталды. 160 шақырымдан асатын ау құралы жойылып, Қазақстанның қызыл кітабына енген 80-нен аса бекіре және 10 итбалық табиғи мекеніне жіберілді. Соңғы жылдары шекара флоты озық үлгідегі электрорадиолокациялық құралдармен жарақтанған кемелермен толығып жатыр. Өз кезегінде теңізде бейберекетсіз жүрген су көліктерін тез табуға мүмкіндік береді. Айта кетейік, 30 жылда теңіз шекарашыларының жеткен жетістігі ауыз толтырып айтарлықтай. Мәселен, 25 мыңнан аса шекара заңын бұзғандарды ұстапты. 700-ге жуық браконьерлік қайықпен шағын су көліктерінің жолын кескен. Оның ішінде 45-ін шетелдік азаматтар тізгіндеп бара жатқан жерінен құрықталған. Мемлекетке келуге шақ қалған залалдың миллиардтаған шығынының алдын алған. Жасұлан Мұхамбетұлы Нұрдәулет арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Монғолиядан Шотландияға велосипедпен жолға шыққан австралиялық саяхатшы Ақтөбеге аялдады. 19 жастағы Ангус Ньюс Қазақстанға алғаш рет келіп, жергілікті тұрғындардың қонақжайлылығына таң қалды. Тәуекелге бел буған туристпен тілшіміз тілдескен еді. Австралиялық Ангус Неус велосаяхатын сәуір айында Моңғолия астанасы Улан-Батырдан бастаған, Қазақстанның оңтүстік астанасы Алматы қаласына мамыр айының аяғында келіп жеткен. Екі ай елімізді аралап, кең байтақ даламыздың табиғаты мен тұрғындарына таңданған турист мың бояулы Алматыдан Таразға, одан кейін Шымкент, Түркістан, Қызылордаға саяхат жасап, еліміздің батыс аймағы Ақтөбе қаласына табан тіреді. Менің саяхатымның идеясы әртүрлі халықтардың мәдениетімен танысу, елдерді көру, түрлі ауылдар мен қалаларды аралап, Қазақстанға да ат басын бұрдым. Бұл жақтың таулы, орман тоғайлы жасыл желектері оңтүстік бөлікте шоғырланған, ал Қызылорда қаласына бет алғаннан бастап, шетсіз шексіз жазық дала өзіне баурап алады. Жол бойы тосын сыйлар мен шытырман оқиғаларға толы болды. Әртүрлі адамдардан түрлі сыйлықтар алдым. Саяхатшының өзімен бірге қажетті заттары салынған сөмкесі бар. Оның айтуынша, жолда керек болып қалған заттарды ірі елді мекендерден сатып алады екен. Ең қызығы, австралиялық саяхатшыны Қазақтың қонақжайлылығы таңғалдырған. Жолында жолыққан жергілікті тұрғындардың барлығы шетелдік қонақты өте жылы қарсы алады дейді. Шымкент қаласындағы жергілікті америкалықтар мен австралиялықтар мен де жолықтым. Сондай-ақ Түркістанда бір топ туристерді кездестірдім. Біздерді қонақжай тұрғындар дәмді палаумен тамақтандырды. Қызылорданың халқы болса, келесі бетке алу керек бағытымды жоспарлауға көмектесті. Бұл қалада да жайлылық сезіледі. Тұрғындар мені жылы қабылдады. Жергілікті мәдениетпен таныстырды. Қазақстанның әрбір қаласы ерекше. Қонағымыздың келесі көздеген жері Ақтау қаласы. Сол арқылы көршілес мемлекет Әзербайжанның астанасы Бакуге баруды жоспарлап қойған. Таңғажайық саяхатының соңғы нүктесі Шотландия дейді мейманымыз. Айдос Ашкенов, Қаламқыз Бейсенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Әділдік жолы қоғамдық бірлестігі 6 айдың қорытындысын жариялады. Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің Орал қаласы филиалының өкілі Бауыржан Ахметжанның айтуынша, өңірдің 300 тұрғынына заңды көмек берілген. Және ай сайын облыс бюджетіне 1 миллион теңгеден аса қаражат түсіп отырған. Әлі де сыбайлас жемқорлық деректеріне қатысты бірқатар материалдар мамандар бақылауында. Бұдан бөлек 15 адамға қатысты 6 миллион 475 мың теңге айыппұл салынған. Көп жағдайда құрылыс саласы мемлекеттік сатып алу конкурстарындағы жіберілген қателіктерге қатысты жұмыстар орындалған. Резонанс тудырған әкімшілік істерге келетін болсақ, өзіңізге белгілі Бәйтерек ауданы Чуваш ауылындағы мектептің әлінгі дейін бітпей жатқан құрылысы, сол бойынша бірнеше технадзор, авторлық надзор, мердігері тапсырыс беруші барлығы жауапқа тартылды. Тек мердігер бана Грасрой сервистің
ісін сот қысқартып тастады. Және де Қасталықтағы олда құрылысы бітпей жатқан Жиенбай серіктестігі салып жатқан 600 орындық мектеп бойынша да технадзор, авторлық надзор, басқа да тапсырыс берушілер барлығы да жауапқа тартылды. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Кокей.кз 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, Солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.